Армысыздар экран алдындағы барша қымбатты достар. Бүгінгідей керегесі кең, баяжатты заманда терезесі тең болып өмір сүріп жатқан шаңырағы биік, босағасы бері келдің бұл қыздары. Қолыма ұстап отырған бұл кигіз үй посамы болса, кигіз үй моделіндегі балалардың құрастырып ойнауына арналған құрастырмалы ойыншық. Баяғыда ауылда осындай кигіз үйлерді ата-апамыздың, үлкен кісілердің бірлікте тіккенін көріп, бізде бір уығын шәмшісіп шаңырағын көтеріскеніне куә болатұғымыз. Ал менің ойымша қазіргі заманда осы ауылдағы бір балалар болмаса, көп санды балалар осы кигіз үйден алшақ кетіп бара жатқан жайы бар. Тіпті балаларды қойып, кей кісілер осы кигіз үйдің барлық атауларын дәлме-дәл толық айтып бере алмайтын шығар. Ендеше базарға жаңадан салынған осы кигіз үй қосамындағы құрастырмалы ойыншық болса, сіздің анау ауылдан көретін кигіз үйді балаларыңызға өз қолымен зейін зердесін жұмсап отырып тігуіне арналған тамаша ойыншық. Төменде мен сіздерге осы кигіз үйді сіздермен бірлікте кескін арқылы қалай тігу барысын сіздермен бірлікте бөлісе кетейін. Сонымен құрметті достар, ауылымызда келіп түйесін шөгеріп үй даярланып жатыр екен. Төменде мен сіздерге кескін арқылы бірлікте қалай тігуді үйрететін боламын. Ең бірінші рет мынау сағанақтарын айырым ашып аласыз. Бірінші қорап жағындағы 1 деген бойынша сағанақтарын ашып дайындап қоясыз. Сонымен екінші керегелерін қалай көктеу жайлы сәл тұрып сіздерге айтатын боламын. Ең әуелі мынау қолыңызда кітапшаңызға қарасаңыз, тігу әдістері деген жерде өте егжей-тегжейлі айтылған. Соған қарап асықпай сабырлықпен тікейсіз. Ендеше бірлікте кереге көктейік. Сонымен құрметті достар, бұл ескертпе кітабында да егжей-тегжейлі көрсетілген мынандай тесігі бар, көзі бар кереге, бұл 1-ші нөмірлі кереге. Ал енді мына басында шошақ уық қадайтын керегесі, бұл 2-ші нөмірлі кереге. Сол арқылы 1-ші, 2-ші нөмірлі деген осындай екі керегені бір-біріне көктейміз. Көктеу барысында мынау керегенің имек бастары, яғни иіні жоғары қарайды. Сонымен құрметті достар, керегемізді де көктеп болдық. Бұнда енді берілген керегелердің барлығын көктеп сап жүрмеңіздер. Бұнда әрқайсынан 2 талдан, яғни 1-ші кереге, мына тесігі бар керегеден 2 тал, сонымен 2-ші кереге, яғни мына суғындырылатын кереге, содан әрқайсынан 2 талдан 4 тал кереге запас ретінде берілген. Барлығын құрап салсаңыздар, қазір шаңырақ тіккен кезде, уық шаншыған кезде бір-біріне сәйкеспей қалады. Сонымен керегемізді көктеп болғаннан кейін, ендігі көңіл бөлетін жері мынау сағанақтарын суғындыру барысында кітапшасында да қарап отырсаңыз өте түсінікті түрде айтылған. Сол бойынша асықпай құрастырсаңыздар болады. Неге достар, сол жақ босағасының сағанағын құрастырып болдық. Бұл қазір есікке соғылған кезде мына екеуі соған орнықтырылады. Сонымен достар, оң жақ босағасының да сағанақтарын құрастырып болдық. Ендігі кезекте үйдің есік ағашын құраймыз. Сонымен мінеке достар, есігінде құрап болдық. Енді керегесіне орнықтырамыз. Сонымен құрметті достар, бұл кигіз үйіміздің керегесінде жайып үлгірдік, есік ағашына орнықтырдық. Сонымен енді от кигізге орнықтыратын жерін айта кетейін. Яғни босағадан санағандағы 4-ші керегеге бұл от кигіздің мына айырбасы осыған туралап бұлай суындырып қойсаңыздар, жылжымайды арлы-берлі. Сонымен міне от кигізді де орнықтырып болдық. Ендігі кезекте кітапшасына қарап отырсақ та болады. Шаңырақ көтереміз. Бұл шаңырақ көтергенде ескере кететін жағдай, мынау шаңырақтың есікке маңдайшалыққа қарайтын жерінде бір кішкентай нүкте берілген. Сол алдымен уықты сол нүктеге туралап, маңдайшалыққа шаңырақты көтереміз. Сол арқылы кигіз үйдің жалғасты тігілуіне қиындық туылмайды.
Сонымен құрметті достар, уқты чанчып болған соң, шаңырақты көтеріп болған соң, әрқайсысы уқты өз орнына дұрыс чанчу керек. Бұнда шаңырағымызда 34 көз болғандығы себепті әрқайсысы уықтар қыдырмай өз алдына дұрыс чанчылу керек. Сонымен ең соңғы уығымызды да чанчиып, мінекей осылай киіз үйдің қаңқасы құралды. Енді кезекте бұған чи ұстаймыз. Яғни өздеріңіз көргендей өте жіңішкелікпен тоқылған өрнекті чи. Үйдің екен, үйдің көркі чи екен деп мінекей чиінде ұстап болдық. Енді кезекте туырлық киізін көріп отырсыздар. Енді чидің сыртынан жаңағы туырлық жабамыз. Туырлық жабылған соң мындай белдеу арқанмен екі босағасына тартып байлаймыз. Босағадағы ең астыңғы ілгекке ілінеді. Сонымен белдеу арқан былай туырлықты орнықтырып белдеу арқанмен тартамыз. Сонымен құрметті достар, туырлық жабылып белдеу арқан тартылғаннан кейін келесі басқышта киіз есік жабылады. Бұл киіз есікті жапқан кезде мынау тастама бау дейді. Бұл шаңырақтан өткізіп әкеліп, қайтадан есіктің маңдайшасынан байлаймыз. Енді кезекте киіз үйдің алдыңғы күзігі жабылады. Бұнда міне алдынан былай бастап жауып, артынан әкеліп орнықтырып қоямыз. Ендігі кезекте мынау арт күзікті жабамыз. Мынау бауы бары арт күзік болады. Келесі кезекте осы арт күзікті жабамыз. Сонымен ары қарай мынау басқа бауларын бір-бірімен әдемілеп айқастырып алып, белдеме арқаннан бір айландырып, от кигіздегі өзінің ілгегіне орнықтырсаңыздар болған. Сонымен құрметті достар, сүт пісірім уақыт өткенше осы үйді құрастырып болдық. Ендеше экран алдындағы сіз өз қолыңызбен үй тігіп көріп пе едіңіз? Егер тігіп көрмеген болсаңыз, балаңызбен бірlikte осындай құрама ойыншық кигіз үйді тігіп сынап көріңіз. Бұны қызыққан кісілер қайдан аламыз десеңіздер, Нұңқаттан Казакску деп іздесеңіздер, сол арада біздің толымды зат сату текшеміз бар. Сол арадан өзіңіз кіріп, ұнатсаңыз алып алыңыз. Бағасы да қолжетімді. Ендеше біз сіздерді сол арадан тосамыз.